спорт арнасының телекөрермендері, кәрі құрлықтың басты футбол додасы Чемпиондар Лигасы қазақстандық клубтар үшін басталды. Не, Маккаби Хайфа құрамы сіздер назырларыңызда. Джош Коэн 44-ші номерде команданың қақпашысы. Қайрат командасы әдеттегідей 4-3-3 жүйесі бойынша ойнайды. Қақпада 1-ші номерде Стас Покатилов. Казахстанского клуба, который представляет нашу страну в Лиге чемпионов. Стартовал матч, друзья. Это квалификация. И здесь на кону проход в следующий раунд. Артур Шишинач ведет борьбу на втором этаже. Тиарон Черри. Сол қапталға және Айбол Абикен Қайрат командасының шабуын бастады. Артур Шушинач. Вагнер Лав! Вагнер! Қандай тамаша мүмкіндікті бұл бразилиялық ойыншы мүлт жіберді. Артур Шушиначевтің да керемет эстетикалық тұрғыда керемет пасын көрдіңіздер. Ешқандай қызғанбады. Ал шабуылды Айбол Абикен бастаған болатын. Ортаға қарай және өкшемен қараңыздар шыққандай пас. Бірақ өкінішке қарай матчтың басында Қайрат командасы есепте алға шығатын әдемі мүмкіндікті мүлт жіберді. Вагнер в первом случае должен был, обязан был, наверное, забивать. Вот так. Неужели еще и на первую же минуту повреждения получает игрок? После этого удара, тогда это на Талаве. Неужели? Ага, вот в этом эпизоде, помните? Тут еще минутами тремя ранее примерно случилось. Родригес мимо одного. И какой заброс пошел. И тут уже вылетает вперед Годсвай Доньо. Удар. И Стас Покатилов выручает нашу команду. Дальше есть еще возможность для того, чтобы продолжить. И в конце концов они это делают. Юсуф Резмир. Али Мухаммед подтягивается сюда. Посмотрите, там уже перемещение 10 номера штрафной площади. Передача низом. Вылетает мяч из штрафной площади. Али Мухаммед опять направо. Я он капталмен Маккаби Хайфа командасының шабуылы жалғасуда. Омар Ацили айбалаңның ішіне кірді. Бірақ Қайрат ойыншылары допты таза тартып алды. Вагнер Лав ортаға қарай асырған еді. Пас діттеген жеріне жеткен жоқ. Жаңа Стас Покатилов Қайрат командасын өте қауіпті сәттен құтқарды. Неге ортаны жаппай жатыр? Нұралы Әлім және Рады Дугаль шекеуінің ортасынан өтіп кетті. Әуелете асырылған пас еді. Камо Аганисян таласқа түсті. Хосе Родригес сол қапталға қарай. Қазір әдемілеп қорғану керек. Раде Дугалиш оп-оңай ғана қазір қалай алданып қалды бұл жерде. Бір ғана қимылмен Раде Дугалиш құлап қалды. Бейне қайталау. Сол қапталмен Омар Ацили шыққан еді. Және бұрыштама. Ал оған дейінгі Годсвей Донионың мүмкіндігі Нұралы Әліп жіберіп қойды осы бір сәтте. Черри оставляет мяч под левую семерки. Это Омар Ацили. Перевод на противоположный край. В касание, конечно же, сбрасывает он на ход. И уже в штрафной площади Мухаммед Абуфани падает. Желтая карточка за симуляцию, господин Мухаммед. Уж очень вы хотели этого. Да, там держал руку, но, извините, никто не толкал абсолютно. Рада здесь отработал максимально чисто, аккуратно. Ең бірі белді, белсенді ойыншыларының бірі Тиарон Черри осы Маккаби Хайфа командасы сапында солға қарай әдемі асырып отыр. Камо Аганисян бір ғана қимылмен қараңыздаршы. Қарсыластың ойыншылары өтіп кетіп жатыр. Және Хайфа командасы, Маккаби Хайфа командасы бірінші тайм аяқталар тұста осылайша есеп ашып алға шықты. Проблема приходит пока с флангов. И вот, собственно, Черри обыгрывает двоих. Дальше переводит налево. Пожалуйста, оттуда залетает Ацили. И удается ему сквозь оборону Кайрата как-то пролететь. Нанести роскошный по точности удар. 1-0. Хайфа выходит вперед. Да, 1-0. Қорғаушыларымызды оңай өтіп кетті. Раде Дугалич бағанағы қателіктен сабақ шығармаған, қорытынды шығармаған секілді. Бірінші Камо Аганисяннан. Одан кейін Раде Дугаличтен оңай өтіп кетті
дәл осындай қорғаныспен қайраттың алысқа бармайтыны анық. Омер Ацили, мне назарларыңызды. Давайте посмотрим. Здесь вообще оценим, да, что случилось. Ацилис легко, во-первых, ушел от Камуаганисян за счет ложного движения. Играл даже второго. И, конечно, боялись, может быть, нарушить правила штрафной площади Кайратов. Убирают ноги. Но никто не идет за Ацили. Никто не следует. И здесь не вина Дугалича. Он играл совсем с другим футболистом. И даже удалось ему мяч выбить. А вот где были Камо и, если не ошибаюсь, Поляков, которые были на пути у Ацили. Это кому Алдан Калда, Бернчи Волп, Алдан нет, не выключаться Калда, из борьбы. Следовать дальше за игроком, который залетает в штрафную площадь. Либо второму тогда уже там. Кибер Саттерде, Турпколада, Вагнер Лав, Казар Войт, Турбет, Тыжане. Адем Мюмкен Дегеда, Кайрат команда сна, Есепте, Тенгес Третн. Тапте, Дальвосы Жерде, Бразилия Лакшабуша, Аягн. Бразилиялық шабуылшы аяғына доп тимеген де секілді. Нет, коснулся, безусловно. Он сыграл на опережение. Дугалич. Хороший заброс от него. Играет кулаком Абикен. Просто сбрасывает Шушеначев. Отлично. Спину, корпус поставил. Абуфани. Вынос до Полякова. Тот играет направо. Нужно дорожить мячом. Косович показал, куда нужно врываться Абикену. Вновь пас во второй темп. Там Вагнер уже ждал передачи. Передачу. Вагнер получает мяч. Вагнер заряжает он в оппонента. Ну, тут уже алматинец поддавливает. Уже минут 5. Со старта тут, пожалуйста, Джош Коэну пришлось вступить в игру. Но очень хорошо он сбросил мяч. Косович отправляется подавать угловой. Поляков здесь, но вот стандартом и нужно воспользоваться. Подача! И есть дальняя штанга! Казалось бы, уже тянулся. Денис Поляков аут. Должно быть для Кайрата. Бұрыштама секілді. Бұл жерде Кайрат командасы жақсы мүмкіндікке е болды. Сол Вагнер Лав және ортада кім Рады Дугалич жете алмай қалған. Вагнер гол соғатын еді. Тағы да Лавтың алыстан жасаған соққысы. Гафуржан Сүйімбаев, жан-жанна Шамал қарап ойнаса болады, негіз Гафуржан Сүйімбаев, қазір допқа талас кезінде де ешкімді аңғарған жоқ, ал мына допқа Чери жетіп алды, жерлете ортаға қарай соққы, және офсайт жоқ па, Стас Покатиловқа кедергі жасағанда еді, Айбол Абикенде дәл соны айтуды, алайда ешқандай офсайт жоқ дейді, және бұрыштама қайдалап көрекші өзі, солға қарай Камуаганисян. Бер жақта Черидің зу етіп шыға кететін күтпеді ау деймін. Артқа қарай бас, соққы, офсайт қой. 80 жастағы кәсіпкер. Біраз уақыттан бер осы команданың егері. Вагнер Лав сол қапталдан. Алайда сербиялық Богдан Планичтен өте алған жоқ. Қайрат бұрыштама добын көтереді. Планиште келіспей жатыр, менен емес. Мені итерді деген секіл. Дегенмен Қайратқа тағы да бір мүмкіндік. Не бойша Косович. Айтық қой, Гуральский жетіспей жатыр. Алматылық команда сапына. Әйтпесе, бұл ұжымның негізі ойыны басқаша өрбілетін еді. Не бойша Нестер екен Айбаланға асырып отыр. Және... Жақын бұрышқа, не бойша Косович әдемі көтеріп берді. Алла, орталық қорғаушымыз өз мүмкіндігін мүлт жібермеді. Есеп бірде бір. Кездесудің 76-шы минуты. Вот кто подключился, когда нужно, это Нурала Алеп появился, когда нужно и где нужно. Центральный защитник Кайрата, вот и его момент. 1-1 счет становится. Важнейший мяч на выезде забиваем, в конце концов. На опережение оставил за спиной он. Ори Танды қалдырып кетті ғой бағана алаңға тыңнан. Нұралы әліп допқа бірінші жет. Бүгін Планич загулял центральный защитник. Оказался тут. Найф получает мяч 8 номер. Возвращает на ход. Уже посматривает во штрафную площадь Сунминашем. И Стас Покатилов с центральным защитником не очень согласованно действует. Там Алип мог бы вступить в борьбу, видимо. Қазір алаңға круге дайындалып отыр. Солға қарай асырылған пас. Маккаби Хайфа ойыншысы доп тоқтатты. Хазиза Далев солға қарай. Және Дино Миканович өз қақпамызға гол соғуға шақ қалды.
енді әдейі сербиялық барынша құлап бара жатып допты қайтаруға тырысты. Сон Менашев тағы да айбалаңына қарай бас асырған еді. Сәт сайын сол қапталдан шабуыл жасауда. Қазір Алықұлов солға қарай оқа және Буранчев соққы. Но при этом израильтян на выезде устроит только победа. В этом случае Бен Саар покатило. До конца, может быть, стоило пойти. Родригес сам бежит. Бежит Абу Фани. Бен Саар штрафной. Бьет с разворота. Героически падает в подкате Нурала Алип опять. Нужно ему вновь падать. Нет. Ну, ребят, что такое? Сколько уже можно? При любом контакте так падать-то. Остановитесь, желтая карточка, давайте смотреть повтор. Там все он нам даст на все ответ, абсолютно, я надеюсь. Потому что уже третий раз так сегодня. Что они там с кикером спорят? Барак Бахарды көріп отырсыздар. Эмоциясын төрешінің осы бір шешіммен келіспей жатыр. Хосе Родригес солға қарай асырылған. Бен Саар соққы жасаған. Нұралы Әліп қайтарды. Осы бір сәтті біз соңына дейін дұрыстап көрсек қой. Хазиза, ой, коя, ой, айналайын. Мұндай жерде, я, пенальти берілмейді. Капитан керемет жылдамды қосты. Және ауға қарай. Вагнер жылепсің шабуыл жалғасуда. Беги, Вагнер. Жүгірші. Из последних сил. Я, жетесің, жетті. Тоқтатты, брат. Әліп прибежал. Нұралы. Айбалаға сырға бас. Ай. Джош Коэн. Алықұлов. Вагнер лавқа жетіп кетсе ғой. Гүл жігіт Алықұлов. Әліп кетуге болады. Осы бір пасты. Гүл жігіттің дриблингі де жақсы. Қарсыластың айбалаңда соққы Вагнер лав. Теуіп көрді қарсыластың қорғаушыларына. Және тағы да алыстан соққы. Міне бұл Ғафуржанның тепкені. Далайда қақпадан бейік кетті. Және Сэмми Офер атындағы стадионда бұл матч аяқталды. Есеп 1-1. Біздің репортажымызда өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.